Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен шоколадты сүзбелер дайындаймыз, яғни сыроктар. Ол үшін бізге осындай сүзбе қажет болады. Және сары май, сұйық май, қант ұнтағы және қалауыңызша шоколад. Мендегі Колебаут шоколады немесе магазиндегі альпенгольдтарды қолдансаңыз болады. Ең алдымен сүзбемізге сары майды және қант ұнтағын қосып, жақсылап блендермен езіп аламыз. Содан кейін тақтайшаға пищевая пленка немесе пергамент қағазын төсесеңіз болады. Содан соң осындай кондитерлік пакеттерге езіп алған массаны салып аламыз. Келесі формаға келтіруді бастаймыз. Мендегі бірінші жасаған формам кішкентай болғандықтан аузын тағы да үлкейтіп, үлкенірек етіп жасадым. Барлығын жасап алған соң тоңазытқышқа 30 минут шамасына қойып қоямыз. Енді шоколадымызды ерітуді бастаймыз. Ол үшін микроволновканың көмегімен ерітсеңіз болады. Әр 10 секунд сайын шығарып отырып, араластырып отыру керек. Міне соңында осылай жақсы еріп шығады. Осы шоколадқа сұйық майды құйып, тағы да араластыру керек. Келесі осындай терең ыдысқа құйып алғанымыз дұрыс болады, өйткені сыроктарды батырғанда ыңғайлы болу үшін. Міне тоңазытқышта тұрып сыроктар кішкене қатты. Оған осындай шпажканың көмегімен шпажканы ортасына дейін тығып, шоколадқа осылай батырып аламыз. Осылай әрқайсысын батырамыз және де өзіңіздің қалауыңызша әсемдеуіңізге болады, немесе әсемдемей тек шоколадпен қалдырсаңыз болады. Міне біздің сыроктар дайын болды. Өз қолыңызбен жасағандықтан, ешқандай химикат және консерванттардың жоқтығын білгендіктен балаңызға еш уайымсыз беруіңізге болады. Балалар міндетті түрде бұны ұнатып жейтініне сенімдімін. Жасап көріңіздер.